Алматы облысында жол қозғалысы ережесін бұзған жүргізуші тәртіп сақшысын көлігімен сүйреп кетті. Оқиға Еңбекшазақ аудандағы Байсейіт ауылында болған. Патрульдік полиция батальонының қызметкерлері жол ережесін бұзған үшін Toyota автокөлігін тоқтатады. Ал жүргізуші хаттаманы толтыру кезінде заңды талаптарға бағынудан бас тартады. Сөйтіп көлігімен зымырай жөнеледі. Ал офицер темір тұлпардың есігіне қолы қысылып, жол бойымен 10-15 метрдей жерге дейін сүйретіледі. Қызметкер жол үстіне құлап, рахат алады. Құқық бұзушы көп ұзамай ұсталып, Шелек ауылының полиция бөліміне жеткізілді. Билік өкіміне қатысты күш қолдану фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Билік өкіліне қатысты күш қолдану фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ал жүргізуші уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Сонымен бірге оған жол қозғалыс ережелерін бұзған үшін әкімшілік хаттама толтырылды. Оқиғаның барлық мән-жайларын анықтау үшін тергеу жүргізілуде.